сатып айтты ғой. Тағы да қарсы не бар жаңағы, қарғы бар. Жеті атадан... Қарғыс бар, үзілген деп. Жақсы дедім мен. Не істеу керек мен? Қамшыдан өдесін деді. Өдесін, сосын қиқынетін көресін. Жақсы дедім, бәрін көнім. Жеті жүр киімін дұрыстадым. Темек тартып кету оңай болды, кен деген жаңа. Өдесін дұрысталады екен қамшыдан кейін. Енді жаңа қарғыс қалай тоқтағанын білемін десем, аяғын көрсетеді. Мен осы өзім как подопытный кролик сияқты жүрмін. Аяғымен яғын көрсетті да тоқтаған. Мен жалғыз балам ба өзім. Соны жоғалтып алғанмын да. Түні оянып кетсем баламды жоғалтып алғанмын. Мә дедім, енді бітті. Енді баланы алып кетеді ма деп ойладым да. Өйткені ұрпақ жоқ, былай қарасам. Дәретімді алдым да, сосын екі рақатын оқыдым да, құтап қалдым, ары қарай көрдім да. Дүниеден өтіп кеткен бүкіл жаңағы інілерімді көрдім, қарасам бір ана шықты да ішінен. Қарасам өзімнің анам екен, қасында бір баланы ертіп келе жатыр. Қарасам менің балам. Айналып келді үнсіз, үстіне ақ киім киіп алған, менің қолыма ұстатты да баламды кетіп қалды. Енді аға айтады, одан артық саған қандай не керек дейді, белгі керек дейді. Тоқтады, қорықпа дейді да. Содан бір тыныштық таптым. Мына не қамшыдан өткеннен кейін адамның өрісі дұрысталады екен. Чакра ол не жалады екен. Балды қалай жеп кеттің ал? Балды жалғанда жалмайды екен, жолы мауратын да. Бал жесем жолы мысалы бүйтіп қаламын. Қазір бал жеймін, денсаулығым жақсы болды. Тұмау кетті. Енді ауырмаймын қыста. Қыста ауыр. Міндетті түрде күзде көктемде ауыратын едім. Жаңағы несім көтерілді, иммунитет көтерілді. Потенция көтерілді. Міне, сол потенция мен, ол бар нәрсе потенция. Жоқ, дұрыс қой, еркек. Подобный кролик сияқты жүрмін. Подобный болған, бірақ үш ай болды ма, оразалар бітпейді. Ораза басылмай етіп уже оразасында. Сізге тамақ береді ғой дәлде. Сізге тамақ береді ғой. Білмеймін, жүгіреді дәлде. Міне, мына. Енді күнде істеуге болмай ма, түнде жүгіреді. Тұрадыр, міне осы, мына қазір. Қазір мына сіздің не бейнежазбада қалып жатыр осы айтқаның. Менің бір нем да осы жақсы. Ертең осы бейнежазбаны ендігі жылы дәл осы құрбан айтта, осы құдайлата бізде соған кезексін. Осы әңгімеңізді сіз қайталайсыз ба? Осы дәл осының. Мен кемпір осындай дұрысым. Өте беріңіз. Міне осының қаншама қауіп көреді. Мен Құдайдың алдында міне кейбіреулерге айтамын, келеді. Жоқ, былай боласың. Үш жылды жүрген де, бір жолда жүрді. Тұра тұр, сен бұрын ғана айтпаңыз. Сіз дұрыс деп. Ол ақылдың негізі. Міне жерге. Үш ай келдім ба? Үш ай болды ма? Мен дұрыс қой, бір жылда айтып отырмын ғой мен. Бір жылда айтып отырмын. Адам балада тоғыз ай іште жатады ғой. Өзің ойласаң, бір бала өну үшін, ана өмірге келу үшін тоғыз ай, тоғыз күн керек екен. Анау мынаусымен әртеуі бәрі бір жыл. Бір жылсыз ол, сен бала екенін білесің, ана қызы шақау өліп кетуі мүмкін, қырқынан шығару керек деген сияқты. Бар ғой, енді мен айтам, осы әңгімені бір жылдан кейін айта аласыз ба? Сіз уәде беріңізші. Міне, мен еркекпін. Қалай білемін мен? Жоқ, сіз енді айтсаңыз, айтып отырсыз. Сіз еркекпін деген осыны, осы әңгімені дұрыс емес екенін бір жылдан кейін. Үш жыл дастарханда сізден тексеріп көріңіз. Мінекей, енді қараңыз Құдайдың хикметін. Мінекей, көрдіңіз ба? Қақпан өзіңіз сөзіңіз, сөз мінекей. Мына бір қонаққа досына келген екен, сөйтіп үш күн жатпан ғой. Үш күн жатты, кетіп бара жатса, енді әлден үш күн мазасын алып қойған ғой. Сөйтіп анау айтты, о, болса да жаттың ғой, ауылда не бар, кеш жоқ болды. Бана кеш күнгі тамақ бар ғой, соны жылтып іше салайық деген ғой енді үйіңе. Сөйтсе, ол тұрып-тұрып, ойланып тұрып, сосын қой онда мен атымды қайда байлайын деп. Соны айтады, тілме байла деп. Енді мен, ол ана әшін айта салды ғой. Ол ана шын көрді, енді қайттан тағы төртінші күн қалайын деп алады. Үш күн артық қонақ бола ма? Сол сияқты сізді тілден байладық, болды. Бұл жақсы болды мен. Ең жақсы болсын деп енді қазір жақсы болды. Күйіп қалдым мен, иә? Олар енді ата жол деп бітті, ата жол шаршадым, иә, рас айтқанда. Бармай жерге бәрі барды. Оған да бір сөз айтқан, жұмысын бәрін тастады, мұғалім бүкілісін тастап кетті. Сразу ата жол басталды, шум жұмысын бәрін тастады. Ол беріліп кетті. Сол айтамын, кіші жұмыс істеп енді сондай беруге болмайды ғой десем. Жоқ, болды, все. Біз мына жолмен жүру керек деп жұмысын бәрін тастады да. Тасып кетті, айдап кетті, мұрап кетті анда. Бір жағынан ол жерде ақылымыздың марқұм қайтты, енді тағы бірде мен іздеп жүр, анда жүрмін, мұнда шақ қылғанда бір әйелі тауып ол бұны әулие, ойбай, ана бір жерге барамыз, иә, ойбай қайтып кетті, одан барады құрбандық сұрайды. Анау айтады дейді, мені сіздерді өлген кісіден бар ғой, мыналар айтады, сен ана 25 мың ақша берсін, мен анда ана дүниеге неге жатқызамын. Неге бәрін орындарын дайындап қоямын, мыналар өліп жатқан жерге барады да кісілерден сұрайды, сіз 25 құрбандық беріңдер,
ана кісі бізде ана кісі бар, ана бізде анда ата неге жатқызып қояды, неге апарады деп. Енді мен айтамын, олай болмайды ғой. Енді сондай жүр, сол үш төрт жылдай жүрді ғой. Жоқ, енді соның бәрі сіз әдебиетіңіз үш айтса күйіп қалды. Енді қарашы, енді таразы ғой, сізді тауып алды, сізбен жүр міне. Қарашы, енді қара, енді салыстырсаңыз. Жоқ, енді қарашыңыз, жоқ, сіз енді тамақ ішпейді, не бір жерге барса тамақ отырады, тамақ ішпейді. Әрине ғой, солай. Енді болсаң мен соны тағы қайталайын бір жылдан. Енді қараңыз, сол келген үш ай болды ма келгендеріңе? Бұл үш ай болғанда әлі бұлар неге ол неге бітпейді? Бұлар әлі бұрынғы біз енді қараңыз, енді сіз әлі білмейді, біз бұл ғылым дейді. Тұра тұр, ғылым дейді. Біз қазір мынау осы шәкірттері, менің бір өтірік айтып отырған шәкірттері тәріп айтып, мынау тұрған кез келген ғалым, кез келген осының бәрі тәнті болатын осындай шәкірттерді өсіріп, бірақ одан неге айырылып қалдым? Мен қасында мына өздерің сияқты еркектер болған жоқ та. Еркектердің өзі кәдімгі анау етек басы болды да, ана әйел не айтса соныменен жүретін. Мына мен онан шығамын дейтін, әлде де оны биікке шығамын дейтін кәдімгі жәкеңнің несіне мен ырза болып жүрмін. Енді ұмтынды ма, енді құдай өзі берер. Ана қанша деген отбасын қалай да мен оны меңгеремін деген. Осындай міне қазір Мұратхан келіп жатыр Семейден. Бұл да әйтеуір меңгергісі келіп талап. Осының бірінші адамның ақылын талап керек та, осындай еркектер болмады, сонымен неге осы нәрсені біз осы уақытқа дейін жалғыз мына Қазақстан емес, осыны дамытқан кезде бізге әлем келіп сәлем беретін еді да. Осы енді менді жаңа айтты ғой, енді осы сөзіңізді айтырмын. Ендігі жылы осы уақытта сіздің кемпіріңізді бүкіл Қазақстан танып сәлем беретін болады. Бірдеңіз. Оны тұрады, енді сөзін қайтаңыз, қайтаңыз. Бүкіл Қазақтан Мәруан кім десе танитын болады. Бір ма? Екінші, кез келген профессор, академиктің өзі ақыл сұрайтын болады. Ана ел биліктерінің өзі Құрандан маған сұрап берші ақыл. Анау жүрген сіздің туысқан қаншама жақын жұрағаттарың, анау аурухананың дылдан несін таба алмай жатқандардың келіп осы сіздің кемпіріңіздің алдына емделетін болады. Бірақ сол кезден, бірақ менің бір қасқым сол кезде еркек тұрғынса сол кезде мен әзірмін демеймін. Сол кезде сіздің мен халықтың көзін сөгемін. Білесіз бе бір жыл не айтқаныңызды? Міне ол менің уәдем. Мына халықтың көзінше бетіңізді наймандай айтамын да, әдексің, сол кезде кім болдың, қандай үйредің деп, соны мен айтамын. Міне менің уәдем сол болсын. Келісіп па? Онда мен ана жақтан келіп кеттім. Мен бір сөз айтайыншы, жаңа Айболат айтты ғой, мен өзім бір ақ жыл болды ғой келгенде. Жаңа сөзбен сөз болады ғой, ана бел қуат деген. Мен келгенде дайындығым нашарлау болды ғой деп, бірінші қамшыға келгенде мен көрдім кісілерді төке қайтарып жіберді. Менің жасымдағы кісілер, өйткені олар киімді мына үйге келгенде киіп келіпті. А мен алды қайткенмен бір екі жыл оқыды жазған деп алды. Сонсын қамшыны ұрғанда бірінші бір екінші менен қозғалған жоқ. Содан кейін мына кісі қарасам ашуланып тұр. Енді бір кезде былай тартылып ұрады қамшымен. Ойбай, ана жан шығып кете жаздайды. Сосын айтамын, мен жаңа келдім, мына кісі мен неге көгада қойдай тұра аямай сай. Сосын менен әлі келдім ғой, бәрін өтіп болайын деп болдым. Үйге қайтарда бар ғой, денем тырсылдап тұр, ауырады, бүйтіп кеткен. Соны айтайын, төртінші бесінші бастағанда айнала бастады. Бірақ та айтайын, жай ұрғанда бұл кісінікі ауырады, иә, айтады мына қамшы алып жатқан. Ал былай созылып ұрғанды көрдіңіз ба? Тартылып көр, тартылып ауырады ғой. Сондан ойлаймын, мен еркегім шыдайын деп, иә, шыдайын деп кеттім. Содан кейін мында танысқанда бір ақ жігітпен таныстым. Аты кім еді, ана келмей қалды. Әйеліңіздің қалай іздеккен тұрады? Бірінші айтайын деген, үйге барғаннан кейін белді қуаты өзгерді. Біреуге айту керек қой. Сосын мен бірінші бір жігітпен таныстым ғой, звондадым мен. Ол өзі звондады, қалай аға болды. Мен керек еді, айту керек. Кенжебек. Айттым, содан кейін Түркияға звондадым. Менікі солай болып жатыр деп. Сол жаңа айтайын деген. Сонда мен 64-тен ғой, 63-те бірінші қамшыдан кейін қуат деген әсер бергенде тура біреумен бөліскім келеді. Айтқым келеді. Содан кейін бір неге бардым, мешітке нәрселер сатады. Сосын бір аға дейді,
мына бір дәрі бар дейді, өте күшті дейді. Анау Бельгия не деп, мен айтамын, кеу жоқ маған ол. Амашылық болса әлі бір 10 жылда, 20 жылда маған керек. Ой, ондай болмайды. Қазіргі кезде 30-дағы жігіттер солай деп жатыр. Ораза сабырсың сонда? Ораза сабырсың ба? Енді мен қайда ұстадым, мен бар ғой, биіктігім 176, мен қазір санасам, туыстарым ұрсат қарасы сені. Инерциякта болып қалдым деп, 68 килограмм болды, қалып қалдым. Бұрын 88 килограмм болатын деп, шықты есім. Сосын төке айтты, рұқсат кім тоқтат. Осы бірақ оны кім болды тоқтатқан. Енді, бүгіске айтам ғой, мына сіздің әйеліңізбен, жұбайыңызбен арада, жұбайыңыздың арада, ана қуат бар. Қалайда сізден шығады, сіз арқылы жұбайыңыз тазарып, сосын өзі арпалса бастайды, бұл кісі сөйлеген жоқ. Иә. Содан кейін бар ғой, мен телефон WhatsApp-пен жіберемін. Түсімдерімді. Сөйтсем, мен арқылы мен кеңшегімі де келіп отыр екен. Енді мен де өзім шамалаймын түсімді. Аздап. Бірақ та төкеге жазып жібердім, төке жауабын жазып жібереді. Сонда есіңізде бар ма? Мен жазып жібердім ғой ана. От туралы сонда айтып отыр. Соның бәрі қара, ол қазір енді сіз енді осы жерде ана үйде жүрген кезде ол тамақтан шығады. Үйде жүрген тамақ арқылы бәрібір ана қуат алмасады, ана ұстайды, ыдыс ұстайды. Күн қазір мәруандарынан жүрген жұрттың бәрі арам, ана қолында арам не бар, ол ана асқазанға түсіп кетеді. Ол халден тұрасы, алла мен енді күні ебіл қарқыс емес, бұл деген өтер онда. Құдай оны басына келсін дейтін екен, өйткені менің жағдайым қазір. Ана бала жүгіріп келіп, мына жерге ұстап кетті ме, ананы дәм білемін. Неге адамда алты сезім оянған кезде, толқын кезде, бұрын кезде біздің мынандай аталарымыз болған екен. Келеді де жаңағы ауылға келеді де қарайды, ауылда кімнің қолында өгіз таза ғой енді барлығына қолымнан ұстады. Біреуінің қарап түсетін үйде күміс білезігі болмаса оған түспейді, басқа кедей болса да күміс білезігі бар үйге барады екен да. Сосын тағы бір мынандай жағдай болыпты. Сол кезде осындай тамақтың дәмін білетін сондай дәрежеге жеткендер болған ғой, ол тарихта бар нәрсе. Бір байдың үйіне қонаққа келеді сол кісі. Келетсе шай береді, шайды бұрттап неғады да, кешен тауыстайды, қояды, тамақ береді, жемейді, кетіп қалады. Бай қонақта кетіп бір жақта жүрген, бір шаруасымен. Келсе айтады, ол пәленше келіп кетті, тамақ ішпей кетті дейді. Бірден ол бұлау не болды дейді да, барлық көріпкелдердің бәрін жинайды. Білетіндерің бәрі. Сендер дейді, бәрін кім мынаған неге ана кісі маған тамақ ішпеді, мен тамағымды зерттеп беріңдер дейді да. Сосын бәрін тамақ алып қолады береді, сосын біреуі отырып айтады, сендер мына суды қайдан алдың дейді. Ой, мына жерден бұлақтан көлден алды дейді. Соған сендер не қой тоқытып беріңдер дейді да. Иә дейді, былтыр қой тоқытқанбыз дейді. Енді соның ана шуасын дәмі қан ана кісі шайдан соны біліп, соны ішпей кетті дейді. Ішпей кетті, соғасын алып та жоғарыдан өгізе тамақ ішпей кету деген үлкен ол дәмтәтті кетті деген тамақ берілмеді деген үлкен ол арсыздық қой үлкен бір қазақта. Сонан барып жоғарыдан таудан судан бұлақ алдырып, бұлақтың су алдыртып, сөйтіп барып тамақ ішіп ана кісіні шақырып ат шапан айын төлеген екен. Кешіріңіз, біз сізге тамақ беремін. Енді қазіргі жағдай мен айтамын, ол халге кіру керек. Міне осындай жағдай мен басымда, мен өзім мысалы жылдап ешкімнің қолынан өзім істеп соған келдім да. Соның өзінде ана табыстың деген қазір сіз айтуы осындай, біз сіздің кемпірің қолында мен тамақ іше алмаймын. Міне мен маған тамақ істеп бере алмайды, өйткені дәмін сеземін, әлі жетіспейді. Осында әлі тазарғандардың өзі бір ана тамағында қуат аз, ана пісірген шелпегінде түсіне қоямын. Сол сияқты мен енді осыны қазір тамақ ішіп мен ана өз бөлмеме не қыламын ба, бірден иіс жетіп келеді, сосын қоя қоямын. Енді осындай жағдай, мен хикметтен өттім ғой. Ана пойызда бір күні алып та тамақты істеп берді, тамақты істеп берді. Сосын мен пойызда отырмын, жұрттың бәрі жеп отыр, мен не дым да, сосын ғой шай ішейін, шайды әкеп қойдым, арқам беріп өт жеме дейді. Бұрын осындай қайда қолдан ұстайды, белгі береді, солай мен тәрбиелеп үйретті, мен өзінен кемеңгерліктен болған жоқ ғой. Осылай үйретті. Асқазанға тасқын құсқан уақытымыз болып, біздің шәкірттерімізде оны ішкеннен кейін ауырған уақыттарымыз болған. Сол кәдімгі осындай тамақтан ұланамыз. Сөйтіп жүріп енді қолынан ұстайды болмайды. Сосын ойладым, мен мынаны не болды, ана шайды алып келдім де қолын пакетке тығып жіберіп, анан тамақтан алып енді солдан ішкенді қамып мынандай. Бейнеуге барады қан. Екі жарым сутка ғой, бейнеуге ішім қан. Ана тамақ сапарын сөйлеп, мынау таза тамақ, өздері деп. Енді қайтарда шілденің кезі, пойызға мініп Алматыға дейін баруым керек, үш тәулік жүреді. Мен қасында маған тамақ іш деп айтпайсыңдар, мына жерден пивіні шылым шексіңдер қылмайсың деп, сол қалып тапмын. Болмаса мен жортан құлардан сені түсіріп кетемін. А милицияның бәрі таныс деп. Соны көріп отырады, ана біреу Түркістанға баратын, шынымен аға ішімін ішпейді, ешпеймін деген. Міне су ішем болды.
Сол қарап қойдыр. Сүйіп қойдыр, енді ғана отырады, бәрі тамақ қойдыратты болады. Біреу кетіп барды, арақ ішкен. Біреу кетіп барды, шым деген. Анан ис қалып қойды, келіп менің қасыма келді. Мен тыншыған, бейтем, ауым не істеп отырмын дейді. Сүйдетті ана өтеді да, ана жерге барады да, ана тамақ үстіне барып жатыр. Ана соғып жатыр, зырылдап тамақ қойдырады. Истің өзі жүрі. Соны айтқан кезде мен көбісі ол қалай дейді. Ана мысалы Құран оқыған кезде қарасам ана жақта отырған көтерген ауыр болса, соның иісі тамақтың үстімен жүгіріп келеді да, кеп миған келіп тұрып алады да, бүйтем, Құран оқып отырып билеймін, сосын қысқарып қоя саламын. Жұрттайды, мына кісінді ме не істеп отыр дейді. Енді тағы осындай жағдай болды. Апам қайтыс болып Ақтөбеден келген Алматыда сөйтті, соның қырқына Ақтөбе кісі енді қырқына барды да, қалсам 12 адам жиналды. Оның ішінде анау профессорымыз бар. Ой, сіздер жоқ деген ана жер. Сен енді ана молдасың, Құран оқисың деді, мен төрге тұрғызып қойды. Жарайды. Ондай болса сіз басты сіз жоқ саған деді. Сосын алдында енді айттым бізде кіші жерде мына әуелі дастарханды мына тамақ жеп болады. Сосын барып жаңағыдан туындайды да, дастарханды сосын жинайды, сосын барып Құран оқиды деді. Тамақ сөйтіп жоқ деді. Бізде көбісі ана жерде ұл жүздер алмады. Бізде жоқ, біз осыған анау кіші жерден біз осылай үйренгенбіз, мына тамақтың үстінде Құран оқимыз деді. Жарайды дедім. Енді апам болғасы мен көбірек сүрелерді өгезінің алдында соны оқып отырдым. Сөйтіп оқып отырсам қасымдағы жерден деді. Болды, мынадан шықты. Енді өгезде мен жындарменен тікелей айналысып жүрдім ғой. Жындыханадан жындыда солардың тәжірибені өткізіп жібердік біз. Анау жөтелді, кетті, 12 адам жөтеліп шықты. Мен Құран оқып болған. Олар тамақ болғанда анау. Енді жеуге болмайды. Сүйтінде ойлады, анау бас келді. Ой, бастың ішіне кіріп кетпейді ғой ол дедім да, ол қазаннан піскен. Алдында сөйтіп әңгіме айтып отырып, жаңағы кісі айтқандай алдына бүйтіп қойып қояды. Мен солан тарамын ғой, ананы қойып, ана жүзімді алғам, ауызға салған боламын, жұртты алдап әңгіме айтып отырып, енді бастауымды миді аша бергім. Үстінде көзі костюм шалдар келіп, алып пышағымды алып лақтырып жүріп бүйтіп келіпті. Құшағыма қарасам, айналып келіпті, алдына келіп түсті бүйді. Үстім былғанып қалды. Миын да жемедеді да маған. Міне осындай осындай хикметтердің өтінде кейде мен жындылығым ба көрейінші деймін да, дәм татып қаламын. Үш шермендей болып ісіне бастайды бірде. Сонда осыны өзіме сол өлімшілік, мен ол бір демесе мен өзім денсаушығымды жасамын. Енді қазіргі жағда сіз кемпіріңізді өрт болып шамалы қиғасын апарып жегізіп көріңіз, сосын көресіз қалай ауруханадан қалай шыққанын. Қамшылағанда өйткені асқазан тазарғаннан кейін ол кез келген мына дәрісі тамақтан бұлар тамақ жей алмайды енді. Бұлар енді ана ақпаратқа жалғанып атқаннан кейін бұлардың жайы бөлек. Өйткені ол құдай ол дәрежесі өскен сен таза ақпарат келген маңдай көзі ашылмады. Бұл әлем сақырыптан бастап осылар қол жетпей жатқан кезде қасымызда он шақты келген мына сіздерге бер мен талай айттым. Сендер ана бақты баға алмай жүрсіңдер. Ертең сендерді қуамын деп айтып жүрмін. Ертең шамалы аяқтарын тұрып алыңдар, мен бұларды керек етпеймін, сізді де керек етпеймін. Шамалы аяғынан тұра ма, маған керек жоқ. Өйткені маған кедергі жасай бастайды. Ішінен ең ішін озып біреудің, ертең кім мұратқан болсын, мен әретім сол. Бұл жерде мен сіздерге ешқандай мұқтаймын. Қазір кетіп қалсаңыздар да, құдай өзі жеткі кіреді. Осылай өйткені сіздер мұқтаж болуыңыз керек. Сіздердің ақша алып жатқан жоқ бұл жерден, басқа жасап жатқан жоқ. Меңгер деп жатыр да, күйергенге қайсының бір рет тұрып саңға жүрдің жоқ, өздерің біліңдер деп. Барсаңдар, бармасаңдар. Біз бірақ Бесатаға барып сәлем беріп тұруымыз керек. Неге шағымданып жатыр қазір? Қойды құрбандық салып жатсыздар ма? Ол ата бабаң көздеріңе. Қатын ұранды оқытып жатсың ба? Өзіңіздің аталарыңызға. Қайта сіздер маған қайта шапан жауып жалыну керек. Мен оқымаймын деп бәлденуім керек. Оны жасамаймын ғой. Міне осындай болу керек та, қазір қайта сіздер қарсыздар. Құдайға деген міндет қылмаңдар деген. Міндет қылсаңдар берген садақаларың, бергендерің тастың үстінде құм сияқты жаңбыр жауған шайып кетеді деген. Қазір қайта осыны сіз қайда көмектесіп, мейлі мен өзім меңгермесем де осы көрейінші мені. Шынымен сен Ванга болар ма екенсің десең, ол басқаша әңгіме болады да. Неге сезесің? Үш ай қарасаң әбден арамға болғансыз. Қазір қыр жағдайда сіз қайта осы кемпіріңізге, мен өзім қазір кемпіріңіздің сіз жендетсіз, өйткені сіздің беліңізде қара қуат тұр мандай жанды. Қазір сіз тоқал алып қайта кемпірің жолын сақтаудың орнында сіз қайта соны өлтіруге арпалысып жатырсыз, соны тазарып болмайды. Мұрынға ұрқың іші шығады, мен айтпаймын сол мұ қазір ана тұмсық киіп алып ит сияқты да, исін білмей, өйткені бәрін исін біліп тұрамын да. Төсекке жатқан бәрін шығады еркектің енді. Сол баян сұлудың көзінше болады. Анау не еркек ішіңде жүргенде ұр рет ағалды да маған еркектің дауысы. Сосын күлдім, ой мынау кім деп. Сөйлейді, ол хикмет тұрған. Сол хикмет, сол қасиет сенде де осының бәрінде бар ғой. Соны меңгеріп
мен соны неге меңгермеймін деген бір адамдықты мен соны аз көремін да. Мен ата жолына келген кезде ешкімді қарқ қылам деген жоқ. Анау Ерболат Досаев жеміс, ана қыз өлді 25 жыл жындыханда жатып. Менен бірге құрдасым, ол да армиядан келіп неп кет, алпысқа келген, ол өмір бойы үйленбеген аттан құлады. Солай болды, мен ойладым, мына жиендеріміз ғой туған. Осының мына жандыны емдейтін, мен алдан соны сұрап жүрмін де, ағылды айтты, жетелеп жүрген, қайтесің оны деді. Күнде төбелеседі да, күнде төбелеседі. Осы қай жерде осында өз емдегісі келіп жынды, мен шақырып алдым да үйге. Үйді құсат, шат, бөлме салып қойған, сонымен айналысып мінекей. Ақыры соны меңгердім. Соны қана өлет деген адамды тіріліп кеткенін көрдік. Анау мынау жынды адам болмайды дегенін қазір қарасаң шауып жүр. Көшеде көрсе бүйтіп бағатты. Қалай адамдар өтті, осы неге неге қайқайсың, меңгеруге тырыспайсың? Бұл деген енді біздің адамдығымыз емес пе? Алла тағала бізге беріп тұр ғой қазір. Қазір енді әлемді таң қалдыруға болады да. Мен әлі соған еркек таба алмай отырмын ба? Мен ана кімнің Трамптың порталын бұзғырғым келеді да. Соған ертең Мұсахан әкім Мұратхан шықса, ертең осы Ерболдар, мына қалкендер шықса деп, Трамптың сырқат берсін қойып, мына поштаға салып жіберіп отыр. Сен мынандай мінекей, мынандай арамдығың тұр деп. Оған еркек керек. А қуат еркектердің қасын бәрі өзің сияқты мінекей. Сен тимесең, мен деймін, қайта керге, кедірге не шаруаң бар дейді. Сонда біздің қазақтығымыз, сонда мен не өз бала шағамды сол асырап алдым, Құдайға шүкір бар. Бала шағам жетіп, немереде бәрі Құдайға шүкір бар. Тіптен қайыз керек болса, мен ешқайсысын мақсын Алла таңбаған жалақсын беріп қойған да. Мен есік жауып қойып, жеті ай болсын да, келімді ешқайсын кіргіз, аққуын да ешқанды кірмейсін деп, есік тар жеті ай отырдым. Мен оған еркектерге сенген әуелде, бірде бір еркек келді. Амал жоқ, тағы қатындардан бастау керек болды. Еркек келмеді. Сол еркектен кейіннен келемін ай болады. Ай болады ұстап алдым да, бұнда әйтеуір олай сілкілеп, былай сілкілеп, ол сосын бұл тез түсініп кетті. Ана қаншадан ғылым бар ғой қанында. Ал енді қазір сенде денеңе қарайды, ненің бәрі ана қара қуаттың бәрін жұмсап алғансың, яғни аз еңбек еткенсің. Саған кәдімгі жер қаздыру керек еді да, күні түні. Сонда ана ет не болса, ол кезде ана қара қуат кетеді, ана көңіл ашылады. А қуат жұмсау керек. Айтып кетейін, аға деген қаншы не болады, соған бар маған бюджетті. Айуа, сен үстінен отта жанып кеткен өлік не шығып жатыр дейді. Білмейді ғой мен пожаркада жұмыс істеген. Е, білмей қайдан. Қаншама жыл пожаркада жұмыс істеп, жаңағы өліктерді өліп кеткен адамдарды түсіремін ғой. Сонда иісі сіңіп кеткен ғой. Білмеймін да. Қаншама жыл өтті, сол иіс қалады екен іште да. Сол шығып жатыр дейді, бір иіс өліп қалған иістің, жаңағы отқа күйіп кеткен иісің дейді. Бұл хикмет кім? Қазір оны қазір ешкім түсінбейді, бірақ кейін ертең осының бәрі біздің балдарымыз, немерелеріміз бәрі айналып келгенде осыны түсінеді. Ертең осы ана өзің балдарың айтады да, әке не істедің дейді. Өп қазір ғана марғұланды қалсаңда өзің айтқызып отырсың да, ана еркектің жанның иісі шығады да, мен танимын. Көшеде жүрген кезде атын айтатын анау, танимын, иісінен қарап. Сосын қазір не істейді, бұрын анау жақтан біреу келе жатса, деп адамды қасына тез тез өтемін де, ана үстінен соның өзінде біраз өткен кезде ана иіс қуып келетін тұғын. Автобус қандай алмайтын болып қалдым. Ана жұрттың иісі сасық, тер, төсекке жатқан бәрін сезіп тұрадын да, кейіннен түк сезбейтін болып қалдым. Неге сезбеймін деймін? Өткенде отырмын автобуста, біреу бәрі фу фу дейді, анау жалаңат кімнен еді? Қасында бір жігіт отырды. Мұртты жігіт, қарамда қойдым. Сөйтсем ол бес екі көшеде жасып жүрген. Тұрып түсіп бара жатқан деген үстінің бәрі. Бірақ анау үстінде фу бой сасып кетті, маған келмейді. Ал мен бүйтіп иіскемейінше ана перде бар, сауыт. Ол неге ұнамын? Осы Алла тағала ар сауыт деген сол. Біздің қазақтың әрбір еркегі өріс қалым ар сауытты болған. Сол ар сауытты болу үшін не істеу керек? Мына әйел адам таза тамақ бермей, ешқашан да еркек ондай дәрежеге жетпейді. Қазір дұрыс, Мәрван қазір енді үш ағай, әлі ондай дәрежеге әлі жеткен жоқ, ол уақыт келеді. Өйткен дәреже жеткен, сен тазарып болмайсың, ең ара қуат. Ол әлі төртін шығамысын алар, бесін шығамысын алар, кім біледі мені? Бірақ қараған кезде мен уәде берейін сізге. Ана тамақты сосын ішіп көремін сіз қалай ішкеніңізді міне. Өзіңіз сосын айтасыз да. Тамақ Мәруаның қолынан қанысып, келінің қолынан құсатын боласың. Асқазаның, ас түскіңнің. Ана ішіңде тазарып асқазаның бітпей жатыр әлі. А қаншымен тез тазарып беру керек, оны қашасың. Оған сенің батылдығың жетпейді. Оған қанша корпус үлкен болғанмен де іштегі нәрсе әлсіз болып тұр да. Оған жетпейді. Ана іштегі тазарсаң, ол басқаша өмір болады. Мынау денсаушылық деген ол уақыт көрсетеді ғой енді уақыт. Бір жылды айтасыз ғой, бір уақыт көреміз. Уақыт деген әр уақыт.
Аруақ көрсеткен кезде ертең ата-бабаң бір батыр бабаң көрген кезде бір күн алатын маңдайыңнан бір қояды, сосын соғасы есіңнен танып жатады. Мына өзің сияқты мен бір мықты бұл жаңағы балам бар да? Бәрі дұрыс қой. Балам бар, бетіп жүретін. Ана қолдың бәрін болдық-болдық мына күшін көрсету керек қой. Келгендерге теңсіз, сосын мен айтам, "Ей, ана жап, ана жеңін жап, саған болмайды" десем, соны сосын күзде көресің деп. Соны бір күздің хабар келді. Не? Ана талып атыр машинде деп қасында жолдастар. Соғасын аға, не істейміз, не істейміз деп атыр, ішіңе істемеді, көтеріңдерді алып келіңдер дедім да. Бәрі алып келді, жолдастар әкелді, ордада жатты, бір екі сағат жатты, жауап тұрғыз есін, сосын айттым, айттым ба, көрдің ба, қалай екен, әруақта мықты ма екенсің десем, үндемей, енді абай бол дедім. Міне осында кеше ғана бір осында қалып, бір әйелдің күйеуі сырашы еді екен. Өзі осы Марван сияқты, енді ана күйім Димас болды да сыраш келді, сол мазамызды алмасын дедім да, ана тамағын дайындап қойдым да, өзім қыздарымызбен ана бөлік бөлмеде жатыр еді, Димапты кеш болып қалған дейді енді. Сөйтіп бір кезде күйім ана қалды да, өзімен сұрап келген отыр да, бір тамақ ішіп отырды, қасығын лақтырды, кет, кет деймін деді да. Соған қасығына ол бір кезде тасыр түсіріп алған шықтым дейді, шықсам дейді, ана күйім арпалысып жүреді, кіммен арпалысып жүрмін өзім дейді, арпалысып жүреді. Күйімді алды да есікті анау ескі үй ғой шамасы, ағаш тірек қойған, соны алып дейді, соның айнасынан ананың астынан айналдырып алды да жерге лақтырып жіберді дейді анам. Соғасын жүгіріп сөйтсем бұл жетеді деп барады дейді. Жаңадан үй салып жатырмыз, қурайлар жатыр еді дейді, ана күйеуім дейді, кәдімгі тымақ сияқты алды да қурайдың үстіне лақтырып жіберді дейді. Сөйтіп ана ұстамаймын жүбін, ұстамаймын деп кім айтып жатқанын білмеймін дейді. Сонда барып есіме түсті дейді, ана қыздарым айқайладым дейді, ұйықтап жатқан дейді, әкеліңдер ана телефонды әкел, телефонды, телефонды әкеліп берді дейді, телефонды сіздің зікіріңізді қостым дейді. Қосып едім дейді, анау дейді енді айналып жүр деп айтады дейді күйеуім, мен айналып жүр анау, жолай алмай жүр деп. Енді күйеуім жетектеп үйге әкелейін десем жібермейді дейді, өзі бір алапат күш дейді да, жүргізбейді дейді. Соғысын алдында телефонды барынша қосып едім, сол уақытта дейді бір кез дейді ит жүгірді дейді, ана күйеуім айтады дейді, қашып барады, артынан шаң бұрқырап барады, мен шаңды көрмеймін дейді, үйтіріп барады дейді, кімді қуып бара жатқанын білмеймін дейді. Сосын үйде соны бағып, "Ен не істеймін" дейді, анау дейді, "Шамасы мен күйімді үйге апарып асып тастайтын түрі бар" дейді да. "Өліп қалатын түрім бар, өліп қалатын" дейді. Міне әруақ деген сол. Ол не? Ана күйеуінің әруағын көтерді, қанша күтті, әйел таза алып келді, енді келді да ашуланды да, ананы келіп осындай сені бұрсада өлтіріп тынайын деп отыр. Міне қазір осындай жағдай көп болады. Осыдан қазір ертең осындай өзің сияқты еркектер баласын алып жатып батпаққа батыра салады, тұншықтырады, яңадан барып лақтырып жібере салады. Ал не істейсің ал әруаққа? Уақыт деген сол ғой, тағдыр ғой уақыт деген. Ертең ол тағдырың соққан кезде қайда барасың? Осыны ешкім ойлап жатқан жоқ та қазір. Осыны шырылдап айтып жатырмыз, 9000 пендеге ажал үкімі келді. Ал сенің тұқымыңа, сенің ағайындарыңа келмеді деп кепілдік жоқ. Мен де қорқып отырмын да, менің де ағайындарым бар өзің сияқты. Қойшы, мен оның әкемнен артық әулі жоқ деп таяқ жеді, әбден алды, қазір енді қорқады, қарсы шыға алмайды. Барып қарасам кәдімгі нең бар дейді да, жұрттың бәрі жүр ғой дейді да. Бірақ енді соны мен қорқып отырмын, қалай болады ертең ол әруақ көтерілгенде. Әруақ деген біз сәл қазір әруақтың ешқандай біз татымаймыз. Қажымаханның басына барған кезде бір чемпион бар екен, барып тұр топқа бота беріп тұрса, ана ғой өзіменен топ том жерге құлайды дейді да. Бұмағым жынданып кетті ма деген ғой, мынау өз өзі не жасап жатыр. Ана бір несін көрсетіп жатқан, соның бір кезде үстімді қағып қағып келіпті, сол қажымаханның батырын күресесің ба деген кезде отыра қалып кетті, қойдым деп. Міне ана чемпионды қажымаханды әруақ қалай лақтырған кезде томпылдады. Сондықтан ертең қазір деген ойнауға болмайды. Ана бір ақ ұрады келеді күресімен болды, талай айтады, "Айзамен бір шашым қайда барасың" деп. Ар жағында тұр ғой, не батыр шығара бердің құдай оны. Саған қарамайды енді, қазір шығара салады. Шығады ма тозақтан, бірінші сені іздеп келеді, сосын көрсетеді қалай болады. Менің күйеу балам бар сенен бір жарым есе үлкен, жүрген жерің бәрін қырып жүреді, әкесі жалғыз ұл болғасын абдан арақты қойдыра алмаған, участка бойларға ақша төлеп қояды, сендер мынаны күзетіңдер деп. Сол бір күні сен көр мен көр арақты қойған ғой, әкес айтады, "Қоймайды, қалай қойды, қой же папа" деп айтпаймын деп айтады. Сосын ақырында мен анау келіп демаламын деп үйдің маңына келіп арақ ішіп отырамын, келді да есікті ашты, екі шал келді да маған қырындырды дейді, мен машинаның ішінде өліп қалып жатырмын дейді. Ең неғатын өлтіреміз деп айтты дейді, болды. Соңынан кейін ол ешкімнен адамнан қорықпайды дейді, шалдан қорқады дейді. Шал көрсе кәдімгі қалтырап тұрады дейді. Міне ал ол болған оқиға ғой, сосын бәрі па сен қазір түкке де татымайсың. Мәрванның арқасында осындай, кім біледі қай уақытта осындай қылып мәрванды сақтатып алып келген шығар.
біреуді алып келеді ғой. Енді кен өзің ана бәрі болды, ана аруақтар көтеріле бастады, енді шіреніп отырсың, осылай болса деп. Мақұл онда. Дұға жасайсың, дұға жасайын. Алла қабыл етеді. Алла тағы көрсетті хикмет деп. Дастарқан үстінде тұрмын. Тұрасың ба соған еркек тұрмын, тұрсыңдар. Мен хикметін көрдім деп айтшы мен. Артық бармайды. Жоқ, шынында ол артық емес. Бірақ көрім керек та, аруақтың қандай екен. Таяқ жеп көрім керек. Сенің балаң таяқ жегенше, сенің басың таяқ жеген, сенің өзің есің жинаған жақсы ғой. Ол оңай ғой. Мен де сөйтетін де. Мен де солай ойладым. Шешем қалтамақтан қайтып болды. Ойладым, болды. Бұл ауру бәрі бізге қайтып келеді. Сөйтіп жүрген кезде інім айттым. Інім айттым, айналайын анау келін деген шалбармен жүр, келін деген былай жүр, тамақты дұрыстаңдар ертең деген кезде ұрысып та айттым, сосын інім айтты. Жұрт дейді, мәйдандап тұрып айтқан кезде жүрегіңе сынып кетеді дейді. Ол тіл деген кәм, ол шебер ғой. Сен дейді дүңк-дүңк етесің, дүңкен бірін сен не соны пайғамбарсың бізге соншама ұрысып айтасың деп. Сосын айттым, енді бір жылдан кейін алдында оқпан тұрғаны батпақ тұр. Сонан сен қалай шығады деп мен соны шырылдап отырмын. Өзің бүгін тіл келгеннен кейін аруақтарыма бол деп, өзіміз жетелейміз деп. Ол жетелегенде 40-35-тегі келін рак ауру болды. 5 жыл ауырып, кішкентай қызым, мама, көзіңді жұмба, кетіп қалайын деп жатсың деп қалып отырып, сөйтіп кетті. Рак ауруынан. Сонда құдамыз бар, онкологияның бүкіл кітабын бәрі болмайды деді. Бұдан енді жоқ, кетті сонымен. Сосын мен енді жаназасына барамын да 40-ына бардым. 40-ына барсам, құдағайымыз жылап отыр, қасында осында апасы отыр. Неге жылайсың дедім мен. Қызымыз бен сөйледі, шақыру керек болған дедім мен. Осыдан 5 жыл бұрын айтқанмын деп. Інім зытты бірден. Біледі ғой тілімді. Жұрттың көзі маған шақыр деді маған. Қалған қыздарың неге бұл деді. Сонан ғана жүрек тап қалды біреуін. Ойбай ойбай деді жүректі кетті бар жа. Мына кісі не айтып отыр деп. Міне осындай жағдай. Міне оның бәрі оңай емес. Қазір сен әшейін мына мәруаның арқасында бір тыныштық болды, берекет келді, балдарға да берекет болды. Сосын қазір сен бозда ойнап жүрсің. Бірақ сенің жасың келген. Енді осы сөздің бәрі естіліп тұр, әруақ тыңдап тұр, менен саған дұға қылмасам да, жазылмадым да, хикметке жолығасың. Бірақ мен айтамын, бізді қарғат деп айтпаңдар деп, ол өзіңнің хикметің, өзің не қандайды жағдайға түссең, ешкімнен көрме, екі қол ісіңнен біл деп берген. Міне, тіптен жақсы болды, осыны өзіңе тіліңмен айтқызып жатқан шығар, енді мақұл енді. Бала шағыңда мен айтатын бір ақ дұғам бар, бала шағыңдан аулақ. Мықты еркекке келсең, сол құдайдан енді Алла тағала мықтылығыңды бір сынап көрсең, сосын көресің. Сосын түсінесің қарақ барын, сол кезде сосын зақтайсың. Шынында менің әйелім маған көмектесіп жүрген деп. Қазір сендер өздерің оттарың басын тыныштық бағасын, әлі осындай сендерге мүмкіндік бергесін, ана осындай әңгіме айтасыңдар да. Ал отбасын таяқ ұстап қалып жатқандар бар да, міне. Кешегі жүрген баласынан айырып қалып жатыр. Бұл оның дүние осы не керегі бар деп айтқан бар. Анау неде бұл бизнесмен бүкіл Балқаштың бәрін сатып алған бар мал соныкі, сөйтіп алып талдықорғанда КамАЗ-ың астына жепті айдап келе жатқан 18 жасар баласына берген, үстінен айырып кеткен астына кіріп кеткен, сөйге қараса баласы өліп кеткен, ол жепке істеп алмады, тоқан КамАЗ ғой. Сонда алып та анау жепті өртеп жіберді. Маған енді мынаның дүниенің не керегі бар деп. Мен мына балам үшін алдым, жалғыз ұлым үшін алдым деп. Сондай қайғылар, мен сондай қайғылар көп көрдім. Ана жындыханда жатқандарын көп көрдім. Мына осы баланы мен өліп баратын ерте өмірінен, мына баланы кімге тастап кетемін дейді. Осы халықтың әуелі халықтың аясына қайғысын көре алды. Сенің басында қайғы жоқ, сосын көрме, сен тимесең, міне қазір еркектердің жағдайы, өзім үйім жақсы ма? Моя хата с краю, қалған не керек бар дейді да. Бұл соғыс қой не? Кеше жоңғардың кезінде осындай болды. Ана жақта өліп жатқан кезде қарап отырып мен. Ондай болмаған. Міне, қазір осындай өліп жатыр, қырылып жатыр. Міне, әйелдерім іздеп, қазір мен еркек таппай отырмын. Өзім қамшылап отырмын да. Неге марғұн десе, өзің неге қамшыламадың? Неге соны меңгермедің? Ертең артындағы қызың тұр, осылардың бәрі тағдыр болған, ертең оның бәрі біз бәрі оның жазасын аламыз. Мен ондайға ізденбеймін ғой саған. Ізденбесең іздендіреді ғой. Сенің білмейтінің сол ғой. Сен ізденбесең іздендіреді ғой. Мен бір осында бір кедейліктен немесе басқа жақтан келді дейсің ба? 9 түрлі өнерім бар да. Қазірдің өзінде сенің ғана машинаңды тұрып ақша табатындай өнерім бар да. Бар. 9-ым. Осының бәрінде кемшілігім, Алла тағала кедейлігім болсын деп мен Құдайдан өзім сұрадым. Менің енді кемшілігім, кедейшілігім. Өйткені ол қазір кетіп жатыр. Інім өлді.
бастың рағыменен. Қарындасым кетті. Осыларың бәріне қанша ағайындар кетіп алды. Соң бұл неге өледі бұлар деген сұрау болды. Анау ағайындарымды қан жынданып жүр. Не ондай болады деген менде сұрау өткен мен адаммын. Бұл кім өзге деді? Ағаларым бәрі қайтты. Иә? Енді бұл қайтты. Мен жазып қалдым ба? Сенде махаббат жоқ. Махаббат жоқ. Құдайдан артық емес, сенде махаббат жоқ. Солар неге, соларға неге өлді? Солар мен алып қалмайды ғой. Жоқ, сен солар неге өлді деген, неге олар ертеңге? Алладан мен сұраймын. Ал, сен канал, сен канал орта топтық немен байылғанып қалған, сондай бір нәсілге жалғанып кеткенсің, я болмаса сен бұрынғы бір арабтың бір дейсің де сол жоғын, шейх ма сондай, сол нәсіл келіп отқан сенде. Сен бұрын араб болып өмір сүрген шығарсың. Білмейсің ғой сен. Бірақ біздің қазақтың өмірі басқа ғой. Біздің қазақтың өмірі басқа ғой. Бұл жерде е алмақыл жарайды, оның бәрі не, неге оқымайсың? Мен неге дәбірмейді? Тұр ғой, отыр, білім тұр ғой. Сен ал білмедің, неге ізденбедің, оны оқымайсың? Неге оқымайсың? Тұр ғой, қазір ата жол деген жазып отыр. Марваны өз өлең жазып отыр қазір. Оқының неге оқымайсың? Неге мен сол қайдан шықты? Жарайды енді оның бәрі бұл әшейін қазір бұл әңгімелер енді салған көбісі бос әңгіме де бір әшейін бір бірімізге айтып осы келмейді осы бұл алып береді сонымен мен әшеме алып келдім де барып кешті бұл алдау емес қайта бұның бәрі сауап мінекі көп өзің бала шағаңа мен естігім келген жоқ осындай осындай шын айтсам осындай мен білдім осылай еститін осылай бірдеме сендер айтып жатырсыңдар мына Қызылорда мынандай болды бір кемпір келіп маған марғаны сияқты өгезде мен жас кезім ғой марғаны сияқты бір кемпір келді осы ізденіп жүр кірмей дедім ана жаққа тұрайын деді сол тұра бір әңгімені тыңда сол кемпір мен дейді шалым дейді қызмет істеген кезінде қазір осыны айтсам маған ұрсат дейді не бар қаңып деп не қылайын сосын дейді ана пенсиясын алған кезде шақырып алады да монша жағады жолдастарыменен әбден сосын бір боқтайды мазамызды алады дейді сосын мен онда құдайдан сұра дедім қалайдан қалайсам құраннан сұра деп бір күні келді өзі дейді әкеміз енді күйеу баласы келді атамыз келетін болды деді ордаға келді де ол кезде батаның кезі қорқыт атаның батасы шықты мін шырақты ол кезде қарамайды да бірден бата қорқыт ата ана кісіні сөккен кезде мен қарлы аяп кеттім да ана бұл сен адамның сөзінен айтып тұрмын әруақтың сөзін естіген кезде ондай ана сай сүйегің сырқырады да өмірің тарихын айтып тұрып сені адам қылған мен емес пе едім деп тұрып сол кезде анау бас кетіп салбырап жаңа мен шықты да кетті болды дедім бұл келмейді қап бекер алып келді ау дедім да солай айттым сөйтіп едім біраз уақыттан кейін бір күн тағы келді өзіне өзі шыраққа шырақ келді қуанып кеттім жақсы болды тілеп отырмын ғой енді бұл кісіге бір арқасына қақсын жақсы бата берсе екен деп сөйтіп отырмын тағы да бір ата келді да ана бірінші сана кісіні сойды дым қалдырмай қап дедім мынаулар бір әли алып беріп отқандай болды да сол тағы кетті бас салбырап не болғанын дедім болды мен шынын айтып мен келмейді енді ол енді анандай жындықпын соған сөйтіп отырған кезде бір жарым екі апта ма әлі күйеу айт кеше атамыз пенсиясын алып еді алты балдардың бәріне ақша үлестірді үйге бес қап ұн алды деді да бір өзгерді деді сөйтіп келді өзі бір өзі келді мен бір өзі отырмын келді да құранға маңдайын қойып отыр да міне ауырып жатқан жоқ па деп түріне қараймын отырып қалсын деп отырамын столдың қасында кейін тырнағым аңды отырамын да жұрттың сызық шалып қолына ұрайын деп ол кезі ғой сөйтіп бір кезде ана жерге отырды да енді мен балдарыммен замандассың ғой үлкендеу шығарсың айналайын осы ақиқат жолын мен кешір менікі дұрыс емес екен деді да енді деді мен енді өзім оңаша отырмын мен саған кешірім сұрайын деп келдім айттым мені мазаламаңдар деді да мені енді шақырып мазаламаңдар мен қалған өзім реттеймін деді бол дедім ақсақал ешқандай сізге әңгіме жоқ әңгіме де айтылмайды сіздерге тапсырамын кейін солай болып кетті жақсы осының бәрі не бар өмірде болған не оны кәдімгі ашуланба біз үшін бәрібір қазір сен былай айтып отырсаң ертең басқаша өзгерер бұл бәрі құдайдың қолында да бәрі құдайдың қолында сондықтан қазіргі бұл жағдайда мен айтып жатқан ең болмаса бір қадам болса да құдай саған маған бір қадам жақындасаңдар сендерге мен он қадам жақындаймын деген сен он қадам жасасаң мен сендерге жүгіремін деген құдайдың уәдесі бар ғой сондықтан біз ана еркекпіз ғой ең болмаса біз әйелдерден бұрын жақындаған дұрыс та ол шынында бір ғылым бұл қазақтың мына сіздің балдарыңыз бүкіл үмдеттеріңіз жалпы бүкіл әлемнің бұл күтіп қанша жыл осы қанша ғасырлар тосқан бағы міне осында тұр бірақ енді бұның бір жаңағы сынағы
Мен сияқты бір мылжың біреуді соның басына қойды да, Алла тағала маған нәсіп қой енді. Ол енді бұл керемет бір ана академик біреу болу керек еді да, соны сыйлайтындай. А, дұрыс қой, ол Құдайдың жақын адамы ғой дейтіндей. Қай жақта шопырдың баласы жетесіз қалды да мені әкелді осындайға қойды. Бұл сосын қайдан болды? Сынақ мінекей. Ана ағыл да сол жұртта ол сөйтті, ол мөрәсіліп бұл жұрттың бәрі сенген жоқ. Енді қазір өзің сенің кемпірің сияқтылар осы мен келіп әлемге таныстыру керек, ол тағдайда ол кім, олар кім дейді. Ана отырып психологта отыр, жұрт сенбейсің да. Міне Құдай жоқтан бар жасайды деген осы ғой сені, Құдай біледі деген. Бұл жерде ешқандай сен жамандық көріп жатқан жоқсың ғой. Қайта кейін қарай шегін, тіліңе кәлимада келтіріп кәкесің ғой. Бәрі аман болсын, біз ешкімге жамашылық қоюшы емеспіз. Келдің, кеттің, келсең кет демейміз, келмесең жоқ деп кел демейміз, жоқ демейміз. Болды, біздің қағидамыз сол. Өздерің өз. Істесең амал қылсаңдар өздерің үшін. Марғанды келтірсең, ол өзің тұқымысың. Келтірмесең, бірақ айтатын бар, оның бір енді, білмеймін, тағдырында тұрған ау нәрселер бар, қайттан шығады да, балдарына, қыздарына қиындық болып кетеді. Сосын оны түзетемін деп жүргенше уақыт өтіп кетеді. Онан дұрысы сабыр қып күткен дұрыс та. Аяғын күтейін мен. Бір жылды өттік қой. Бір жылы еркек болып күтші ал. Мақыл көрейін, тәуекел осынан деп. Егер де осы былай болсын тағы да. Бір жылдан кейін осындай өзгермесе, өзің айтқандай сол елді баяғы аздан пәленге бар, пәлен емшіге бар, сондай алатын болса, мен айтып отырмын, айтып қалыптан өте бересіңдер ғой, жинап берейін. 1 миллион бір соған мен айыппұл төлеймін. Кесеміз ба? Сенен ешкім сұрамайды. Мен өз басым 1 миллион айыппұл төлеймін. Мәрван соған жетпейтін болса. Кесеміз ба? Жоқ, көреміз ғой, уәде беру ғой, қол алысу керек қой. Қол алысу ол болмайды ғой. Көреміз. Мен көреміз ғой деп жатырмын. Спорға келдім жоқ мы? Жоқ, ол жоқ, осы бұл спор емес. Тастырқына шақырғаннан кейін құрматқа шақырған деген мен солай үлкен емес, тастырқына үлкен емес мен ойдым. Мен сыйлап мен келдім. Тастырқына. Атаң мен бұл кірмеу үшін кіріш. Мына астан үлкен емес бір. Енді былайда асқа астына кісапай айтқаннан кейін әдесіз келді екен сіз айттым. Мен келмесем қалай болады деп айтты мен бәрі. Мен келмей қойыншы дедім. Айттым ғой келді. Жоқ жоқ болдым дедім. Енді алғаннан келіп тұр міне. Ол жақсы. Сен келмей үлкен емес болды. Дұрыс қой, сен кел, келме, қазір Марванның жасаватқан амалдары соның бәрі... Сіз қорға келгім жоқ. Дұрыс қой, шығыс Марванның жасаватқан амалдарын бәрі жиенсі енді мағыл менгермей ақ қой, қамшы алмай ақ. Бірақ кедергі болмаса... Бір жылдан кейін сол көрейік, не болады, кім біледі өзі мен. Тәңірде тұрады да кетеді, жүгіреді. Іштен ойлайды, не тамақ пейді ораза. Анда жүрді мен білемін, 3 жыл, 4 жыл жүрді ма бір жерде. Әр мында жүр, кім кен, кім қайда баратқан, білмейді, түнде кетеді, түнде таксимен келіп отырады. Түнде не істеп жүрген біреу жолда соғып кетсе. Енді мен қараңыз, мен сіз Марван, мен кезінде қыз. Мен күнде зікір болмай ма? Жоқ, түнде бар бір. Иә, ол зікірге келді, өйткені түнге қойып тұр зікірге. Қазір мен қызмет істеген, энергетик болдым, әйтеуір бір қатар ел басқарамын, жұрттың алдында жүрмін. Осы мына эсто саласында бұл үлкен соны басқарып жүрмін, сөйтіп жүріп, осындай жаңағы айтқан күндіздік туысқандар дәл осыдан айтты. Мынау не деді да? Бір ініміз деп келді, анау өзі дәрігер еді, мал дәрігері. Сол ауылға Алматы іздеп келіп айтты, бізді мені деп туысқандар жіберді деді. Неге деймін? Сен енді ауылда жүрген кезде керемет едің, қаншама бәрімізге осы көмек беретінен енді осының бәрін қой, үйің мынау тұрған, иә үйің шында мен үйімді дұрыс салмаған, үйің мынау, иә сен бәрін тастадың, мәшінемейсің, ештің бәрін қойдың, осыны естіп мен келіп отырмын, бәріміз жабылып ақша жинап қойдық, саған ұялып береміз, Қызылордаға сен көш деді. Сосын айттым, тұра тұр дедім. Сізге қазір мен 1 жыл деп тұрмын ғой. Оған айттым, сен мен 1-2-3 жыл маған мұрса бер дедім. Мен 2 жыл сұрадым. 1-3 жыл мұрса бер дедім. 2-3 жылдан кейін дедім, мына не қылатын болса, мен сенің айтқанмен ағайындарға сәлем айт, шынымен көшемін дедім. Сонымен кетті, иә жарайды деді. Оның басқа әңгіме сол енді. Сонымен 1 жылдан кейін келіп тұр жаңа інім. Кешір дейді да маған. Не болды дедім? Біз байқамай айтып қалдым деп. Байқамағанымыз да. Қарап отырсам, біздің әулеттегі де қанша ағайындармыз, ең ішіндегі берекет сенде тұр екен деді да. Соны біз білмеппіз деді.
тұра тұр дедім. Бұл ең төменгі жағдай дедім. Ең төменгі жағдай. Қазір енді осы бүкіл қазақ халқы болса, да ең бай адам Назарбаев болса, бұл Назарбаевтан да бай менмін. Міне. Шында бай мен Алла Тағала оны не еді? Алла Тағала осы бүкіл әлемдегі табалмыс соның кілтін беріп, осыларға сендіріп үйретті болды да. Мың сарайдың есігін ашасын деген. Сол мың сарайдың түнге неге кеттіңге жауап қой. Сол мың сарайдың есігіне сіз өзің кірмегеннен кейін, егер соған жалғансыз деп марғуандып, сол кешке мына ақшамға міндетті түрде қату керек. Енді бірте-бірте ол бәрі айнықтың түнге келеді. Бір қазір енді 9-ға қарай келеді, 8-ге қарай. Ең болмаса бір мезгіл қасы болса, ол кітапқа жалғанады, қазір алып жатыр, деректер алып жатыр, аруақтар көтеріліп жатыр. Сол аруақтардың көтерілгенін ол уақыт қой ертең. Соның сенің ертең сенің балдарың көреді соның ретін. Ертең бір бәле жаладан сақтап қалады қалымда. Білмейсің қызың тағдырың да қыздарың да не туралы таңды. Берекет өзіне өзі келеді. Мүмкін сен бір нәрсеге ауруың мүмкін еді. Мүмкін сен бір нәрсеге машинаң түсіп кетті. Солардың бәрін мінекей әуел әруақ мана жамандықтан қорғайды. Біз жамандықтан қорғайтын біз де басымызда жамандық барды ойлаймыз ба? Біз ішкем өзгермейді. Неге біз аяқ астына Мерседес мініп кетпедік? Біз осындаймыз, біз дүниемен өлшейміз да. Бірақ бізде ауырып қалуымыз мүмкін, осындай жамандық болуы мүмкін, осындайға түсуіміз мүмкін дегенді оның бәрі біздің өткен аруақтар бірінші біздің алдымыздан жамандықты тазартып жатыр қазір біз тағдырымыздан. Қазір сол бұлардың өздерін тазару арқылы бұлар да осындай тазарып жатыр, тазаруда. Ал енді тазар 3 айдың ішінде қалай болып пештей тазарып кетеді? Болмайды, мүмкін емес. 6 айдың өзі. Біздер 7-8-9 жыл жүрдік осы жолында. Міне. Марвандарға келмейтіндер бақсыңдар деп. Марвандардың қазір меңгерген, ана біздің шеліктен 4-5 жылдап жүріп меңгерді. А сендерге қазір 3-4 айда беріп жатыр. А соның өзі де енді отыр. Қараса енді нәтиже жоқ па? Түк нәтиже жоқ па өзің байқаған? Марванда түк нәтиже жоқ па өзің кемпірің байқап жүр ғой енді. Түк нәтиже жоқ болса айт онда. Шынымен түк нәтиже жоқ деп. Адам енді оны тек қана емес, оны ішкі дүниеңмен де қарау керек қой, салыстыру керек. Жұбайсың, көріп отырсың, салыстырып отыр. Мінез де өзгеріп алды. Бізден қазір осы әйелдерді қайтадан тәрбиелеу керек. Күйеуінің алдынан мен тағдырдың тәрбиеп, ертең өзің алдынан байқамай бір әңгіме айтып қалды ма, маңдай көз жауып қойсын, біз мына орда деп біліп отырамыз. Неге отырсың деп айтамыз да. Күйеуінің ана сөз қайтады, мейлі, сен біз былай өтемін. Күйеуің саған ана қантты қара десе, сен қара деуің керек. Міне біздің қағидамыз. Онан сен жамандық көресің ба? Әйелдер қаласын қаламасын соған келеді тәрбиелен. Бұл жерден біз еркектер ғана отамыз. Айналайын бізге беріп жатқан осы нәсіп емес пе? Бізге беріп жатқан Алланың қол сыйы бағы осы емес пе? Мына кісіні сұраңыз қайта сіздің кемпірдің көзінен жоқ. Мына кісіні сұраңыз өзі жас келген. Әйелінің қалай соғысып жатқанын. Мәсі күйдірмейді, ау күйдірмейді. Бұл тұр ғой, бұл күнде соғысып жатыр. Анау шапан киіп едім, сонда сумканы алып барам ғой. Мұндағы кетейін деп. Сонда айтады, сен сумканы қайтесің, сен шапан киіп алдың, енді сен ана қалыпты алып, жаман қалыпты. Сол ақ қалып дейді. Орда ғасырға барасың дейді. Ол артқа кетіп, жүр талға кетіп жатыр дейді. Сен артқа кетіп жатыр. Шорда киіп, аңға кетіп жатыр. Бұла бұл кісіге айтты, сен қамшылап айтқан әйеліңіз ана тұзақтай, екеуіңізді ол қара қуады, сіз арқылы жанып жатыр, ол ана қайттан жалғануға бәрі іздейді десе, бұл кісі сенген жоқ. Бір күні келіп айтады, мен дейді, мен жұбайым келіп тұр, метроға баруға рұқсат па, барыңыз өзіңіз бұл, не айттыңыз? Міне, Петр Павлдан метроға іздеп, бұнда кездеп келді, астына. Неге келдім деймін? Анау жазып жатыр ма? Ау. Жазып жатыр ма? Көрсетіп тастаған ғой. Ана әйелім керегі жоқ, дұрыс дейді ғой, иә. Айтпа дейді. Не? Дұрыс дейсіз. Жоқ, басқа бұрып қоя саламыз. Сонда бар ғой, жаңамен айтып отырмын. Кел, метроға кел. Неге келдім дейді? Самарқандтан ұшып келіпті. Сонда сенің әкеңді көрдім дейді, түсімде көрді дейді. Әкең айтты дейді, ана айтайын шал бар дейді, не бар, ол жынды шал, сен ананы жынды күйеуіңді шақырып ал, бұзылады деп. Мен айттым, ол менің әкем, олай айтуы мүмкін емес, ол ана қара күштерден біреу келіп тұр деп. Иә, міне бұл көрім. Иә. Сәулетпен деп кел, қиқимет қой енді. Енді қара, менің әйел, қарашы, енді келсем тағы бір туысым тұр, үлкен бір бастық. Маған айтты, әжептәуір қызмет істедім. Қалай сен соналарға
алданып қалдым дейді. Секторға кіріп кеттім дейді. Қарай, қарап қояды, мәсіме қарай. Мынау не дейді? Мынау не дейді? Жүр кеттік дейді. Ағын күрілді бәрінің өзінің хикмет бар. Бәрімізді, бәрімізді бір хикмет бар. Берді бәрі құранмен дәрінің істеттің. Мұна кісі мен ұрғылап отыр, иә? Мен де ренжіні бірі. Маған да қатты сөз айтты. Мен айтам, жаңа келдім, маған неге қатты сөз айтты? Соқын мен айтам, жоқ, мен шыдайын деп. Бірге дәйем келді, ол да кеттік деп отыр, ана. Әкенге шақырып отыр. Сонда да мен шыдап қалдым ғой. Аяғынан кірген. Содан кейін мен разы болдым. Өйткені мен бірінші қамшыдан кейін белгілер ала бастадым. Түс көре бастадым. Енді оны мен алдамайды ғой түсті. Иә, әр күн өзің түсін мінекі. Ол өз міне қазір хикмет деген мен де Құранды оқимын, хикмет, жай хикмет не? А мен ананы түсті көргенде хикмет не екенін ұқтым. Өзің кездескенде бар түсінесің. Иә. Қазір міне біздегі жағдайымыз, мына сіздердің менің сөзіме сенбеңдер. Басқан әркім соған жеткізу керек. Маңдай ату керек, өзі білу керек. Көзім де көріп. Өзім қатында көріп. Қателік пен сынақтың арасын ажырап бәрін сынақ дей бересің. Иә, қателік айтпайды. Әр Құранда жазылып тұр, кодекс деген қателіктерінен көп нәрсені. Ал енді. Асқа